Түркияның ұлы ұлттық мәжілісінің депутаттары мен саяси партия төрағалары қазақ елін тәуелсіздік мейрамымен құттықтады. Қос мемлекеттің өзара дипломатиялық қарым-қатынасының ширек ғасырына шолу жасаған халық қалаулылары қазақ-түрік байланыстары азаттықтың алғашқы күнінен-ақ достық пен бауырластық және өзара сенімді стратегиялық әріптестік негізінде өрбігенін мақтанышпен атап өтті. Ülke Türkiye için çok önemli, Türk dünyası için çok önemli bir ülkedir Kazakistan. Kazakistan біздің бауырлас әрі дос мемлекетіміз. Оның Түркия мен бүкіл түркі дүниесіндегі маңызы өте зор. Қазақстан небары 26 жылда Орта Азияның жарқыраған жұлдызына айнала білді. Сондай-ақ әлемдік қауымдастықта да мәртебесінің биіктеуі бізді ерекше қуантады. Бұл жетістіктерді Қазақстан мемлекет басшысының салиқалы саясатымен сабақтастырамын. Президенттің болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламасымен танысып шықтым. Көкейкесті мәселелер қозғалған екен. Меніңше бұл өміршең бағдарлама тек Қазақстан емес, бүкіл түркітілдес мемлекеттер үшін де маңызды. Түркия мен Қазақстанның дипломатиялық байланыс орнаған бұл 25 жылдың ішінде арамызда ешқандай кекілжін болған жоқ. Қате керісінше, саяси, экономикалық және мәдени салалардағы қарым-қатынасымыз тереңдей түсті. Әлбетте, біз бұл байланыстардың одан әрі нығаюын қалаймыз. Мен барлық Қазақстан халқын және мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевты қастерлі мейрам тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Мәңгілік ел болуларыңызды тілеймін.